Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз дыбыс биіктігі мен дыбыс тембрі түсінігімен танысамыз. Дыбыстарды зерттейтін ғылым ол акустика екен білесіздер ме? Дыбыс биіктігі мен тембр дегеніміз не? Дыбысты біз естейміз. Дыбыстың тербелісі ауада ғана емес, сұйықтықтарда да, қатты денелерде де болу мүмкін. Ол серпімді толқындар. Мысалы, тасты суға тастаса, бізге көрінетін толқындарды байқаймыз. Сол сияқты ауада да дыбыс толқындары бар. Егер гитара шегін тартып, босатқанда, ол дірілдей бастайды. Дыбыс толқындары құлақтағы дабыл жарғағына әсер еткенде, біз дыбысты естейміз. Ал дыбыстар бір-бірінен биіктігі, тембрі деңгейі, ұзақтығы бойынша ерекшеленеді. Мысалы, кернейлер жарқырап, шаттанып ән салады. Валторна болса жұмсақ, әрі шырынды дыбысқа ие. Фаготтың даусы жуан, төмен, кейде сәл ренжулі сияқты болады. Ал оркестрдің ханшайымы, скрипка нәзік естіледі. Сыбызғы болса, құстай әдемі сайрайды. Әр түрлі аспаптар бір әуенді бірге ойнаса да, олардың дыбысын шатастыра алмайсыздар. Олардың дауыстарының айырмашылығы неде? Себебі айырмашылығы тембрде екен. Бұл сөз француздың қоңырау, сонымен қатар белгіні білдіретін тембре деген сөзден шыққан екен. Басқаша айтқанда тембр әр аспапқа тән ерекше белгі. Бұл дыбыстың белгілі бір түсі, белгілі бір аспапқа немесе дауысқа тән сипат. Алғаш рет дыбыстың сырын ежелгі грек ғалымы Пифагор ашты. Жіппен тәжірибе жасай отырып, ол бүкіл жіптің бір мезгілде сонымен қатар оның бөліктерінің тербелетін байқайды. Жіптің барлық бөліктерінен келетін тербелістерді ол абертондар деп атайды. Музыкалық аспаптарға ерекше тембр беретінде солар екен. Ал тембр көп деген себептерге, аспаптардың жасалған материалына, дыбыстың шығу жолына, аспаптың көлеміне байланысты. Мысалы, үлкен контрабас пен шағын скрипка бір материалдан жасалған. Дыбыс оларда бірдей шығарылады. Дегенмен айырмашылық тек дыбыс биіктігінде ғана емес, сонымен қатар дыбыс тембрінде де болады. Балалар, құстар қалай ән салады? Дұрыс, жоғары. Ал бақалар ше? Әрине орташа. Аю қалай ақырады? Төмен. Бізді әр түрлі биіктіктегі көп деген дыбыстар қоршайды. Дыбыс биіктігі ол дыбыстың тербеліс жиілігі. Тербеліс жиілігі не ғұрлым жоғары болса, дыбыс соғұрлым жоғары болады. Виолончельдің ұзын және үлкен ішектердің тербеліс жиілігі төмен. Бұл виолончель ішектерінің төмен дыбыстар шығаратын білдіреді. Скрипканың ішектері қысқа және жіңішке, сондықтан да ол жоғары ноталарда ән сайрайды. Дыбыс биіктігі аспаптың қуатына да байланысты. Музыкада дыбыстар әр түрлі биіктікте келеді. Қараңыздар, бұл рояль перне тақтасы. Енді сол жаққа қарасаңыздар, ең төменгі, ал оң жақта ең жоғары дыбыстар бар. Сондықтан музыкант құстардың әнін бейнелегісі келгенде, ол осы жерде ойнайды. Құс ән салғандай. Қоңызды немесе аюды бейнелеу қажет болғанда, олар осы жерде перне тақтаның сол жағында ойнайды. Түсіндіңіздер ме, балалар? Дұрыс, жоғары регистрлерде жоғары дыбыстар, ортасында ортаңғы, ал төменгі регистрлерде төменгі дыбыстар болады. Сонымен сіздер дыбыстардың биіктігіндегі айырмашылықты естідіңіздер. Енді рояльдің қақпағын ашсаңыз, ондағы ішектердің бірдей еместігін көресіздер. Сіздер әрине байқадыңыздар. Рояльдің қанат тәрізді ерекше пішіні бар. Сол жағында ол ұзындау, ал оңға қарай қысқалау болады. Сонымен қатар
төменгі дыбыстарға сәйкес келетін ішектер канительмен оралған. Жуан келеді. Ал жоғары дыбыстарға сәйкес ішектер жіңішке болады. Балалар, жіпті саусақпен тартып жіберіп қалыңыздар. Дыбыс шығады. Енді қалыңдау жіппен де солай істеңіздер. Айырмашылықты естідіңіздер ме? Сонымен дыбыс биіктігі шектің ұзындығы мен жуандылығына байланысты екенін түсіндіңіздер. Дыбыстың биіктігі оның ерекше қасиеті. Ол өлшенеді. Сонымен жоғары ля дыбысын шығаратын камертон секундына 440 тербеліс береді. Балалар, адам құлағы барлық дыбыс тербелістерін қабылдай алмайтын білетін шығарсыздар. Кейбір жануарлар шығаратын және әрине қабылдайтын, бірақ біз оларды естімейтін жоғары дыбыстар бар екен. Бұл дыбыстар секундына 20 мыңнан асатын тербелістерге ие. Бұл қазірдің өзінде ультрадыбыс деп аталатын сала болып табылады. Ультрадыбыс медицина мен технологияда қолданылады. Кейбір композиторлар адам құлағы қабылдамайтын өте төмен дыбыстарды қолдана бастады. Олар тербеліс секундына 16-дан аз болған кезде пайда болады. Сіздерде егер олар естілмесе, неліктен оларды пайдаланады деген сұрақ туындауы мүмкін. Бұл өте төмен тербелістер. Олар инфрадыбыстар деп аталады. Естілмесе де біз оларды қабылдаймыз. Олар жүйке жүйесіне, психикаға әсер етіп, алаңдаушылық, қорқыныш сезімін тудырады. Сондықтан оларды өте мұқият қолдану қажет. Балалар, бүгін біз биіктігі мен тембрі туралы көп нәрсе білдіңіздер деп үміттенемін. Осымен сабақ аяқталды, келесі кездескенше.